кейде таң қалып қалам, сен осы әнді қайдан білесің, неге осы әнді деймін Мысалы, дейсің. мысалы кімді? Енді Қайрат Нұртастың әндерін тыңдайды. Ой, сен де айттың ғой, мен ойлаған едім қазір бір жыршы термеші мысалы. Жоқ, ондай емес енді. Сол мамамның құрбылары менің анам сияқты қазір үлкен 55-тегі әйелдер. Кейде енді мамам қатты ұрсады. Мен 10 жаста мынандай тырнақ өзіме жасап алатынмын. Жабыстырып па? Иә, жабыстырып мынандай каблук киіп алатын жүретінмін. Ұрысып бәрі ұрсатын әйтеуір. Айдана, сен немене тәте сияқты киініп алдың деп. 10 жылдан кейін біз Айдана Меденованы қалай елестете аламыз көз алдымызға? Әдемі, сымбатты келіншек. Үйде отырған ба? Зейфирдің жаңа санын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін бізде қонақта белгілі актриса, әнші Айдана Меденова. Өзім қазір ана болғаннан кейін шығармашылыққа кішкене Екінші планға. екінші планда ән таңдағанда да өте көп уақыт таңдап, сөзін жасай алмай, былай былай қарап бәріне сұрап, содан кейін ғана былай бірден бір аптада бір ән деген сияқты ондай менде жоқ. Одан кейін бар ғой, менің ойымша сенің күйеуіңнің продюсер болғанда бұл жерде мына процесті бір жағынан тым жауапты қарауға тура келетін сияқты. Өйткені Бар оның сондай. иә өйткені оған да ұнау керек, тек қана саған емес. Әрине, әрине. Біз екеуміз бірге шешеміз бәрін. Тіпті кейде киім үлгілерін де мен одан сұраймын. Оған ұнаса, менше жақсы. Ал енді көбінесе мен оған да өзіне айтам, сен халық ретінде сөйлеші маған, қалай ұнайды ма ұнамайды ма деген сияқты. Күйеуім ретінде емес. Иә, күйеуім ретінде емес, халық ретінде сөйле деп. Иә. Ол да өзі ойын айтады, әндер туралы да, киім үлгілер туралы да. Жалпы оның талғамы қандай? Оның талғамы қазір мен енді бірінші рет танысқаннан кейінгі уақыттан кейін өзгерді деп айтуға болады. Сол кезде ол басқа әндерді тыңдайтын, қазір білмеймін енді өзгеріп тұрады. Қазір қазақи әндер де тыңдайды. Тыңдай ма? Иә, өте көп тыңдайды. Мен мысалы өзім кімді тыңдағанын көрдің? Кейде таң қалып қалам. Сен осы әнді қайдан білесің? Неге осы әнді деймін? Мысалы, мысалы кімді? Енді Қайрат Нұртастың әндерін тыңдайды. Ой, сен де айттың ғой, мен ойлаған едім қазір бір жыршы термеші мысалы. Жоқ, ондай емес енді. Енді солай қазақша мүлдем тыңдамайтын баяғыда. А, міне соны содан кейін ғой айтып отқан. Демек, кейінірек тыңдап жүр. Иә. Сенің арқаңда. Бәрі қазақы болып кетті. Иә. Сен арқаңда. Енді менің арқамда деп айта алмаймын. Қайрат Нұртас, молодец. Әндері күшті, енді маған да ұнайды. Мен күйеуіме де ұнайды. Сен кешьюдің құрамында болған кезде бұл өзі бір ең бір сәтті үштік болған сияқты. Менің айтып отырмын ғой тағы да. Сен қалай ойлайсың? Жиі айта ма адамдар осылай? Иә, осы алтын құрам деп жиі айтады. Осы құрам бірден былай тарап кеткеннен кейін бәрі бір жылдай айтып, неге кеттіңдер, неге қайта қосылмайсыңдар деген сұрақтар көп болды. Бір уақытта Бая Мақсатқызында бір ой болды. Жеке концертте бәріміз бірге айтып, еске аламыз, сол уақытты деген сияқты сондай болды, бірақ ол болмай қалды. Мен үшін де сол кезен алтын кезен деп айтуға болады. Менің өміріме өте көп өзгерістер әкелді. Үлкен сахнаға есік ашылды деген сияқты болды. Менің анам кішкентай кезімнен мені өнерге алып келді. Сондай үлкен арманы болды. Үлкен сахнаға шықса екен, менің балам Қазақстан алдында айтса екен деген сол арманды кешью орындады деп айтуға болады. Қыздар ғана құрамында болған кезде топта бір түсінбестіктер өте жиі орын алады. Теледидардың артында барлығы басқаша. Иә. Ондай заттарды көрсетпейді ешкім. Менде енді мынадай үлкен ұрыс керістер болған жоқ, қыздармен шын айтайын. Мен ондайды есіме
ала алмайм. Ешкім менде, Жанар менде, Камшат менде, Мөлдір менде. Бәріме жақсы араластық, коллега болдық. Керісінше, олар мен жан құрбы болдым келіп, сондай бір жанымды беріп, жұмысқа жанымды беріп, бірге болғымыз келді. Біздің сахнада көрермен көріп қояды ондай заттарды. Бір-бірімен ұрысқанды, жақтыртпайтынын, бәрі көріп қояды деп ойлаймын. Білінеді, иә? Білінеді. Сондықтан біз сол кезде тырыстық. Мен кішкентай болсам да, көбінесе бізде Жанар еркеледі. Сол Жанардың еркелігін біз еркелік сияқты қарадық Камшат екеміз. Білмеймін, өзіміздің осы Жанар мен Камшатпен бізде өте жақсы қарым-қатынас болды. Ал одан кейінгі дейінгі қыздармен? Оларды мен айта алмаймын, басқалар туралы айтпай қойын. Ал біз енді тіпті бір выступлениенің алдында бірге қосылып, бір жерде, ұндай болады ғой киноларда көрсетеді ғой, мы лучше, мы порвем деген сияқты, сондай, даже сондай заттар болды. Соның арқасы шығар, және біздің продюсеріміз құйған еңбегі шығар. Осы құрам ерекше жұмыс істеді, ерекше табысты болды деп айтады, солай шығар. Айлық жалақыларың неше болды ол кезде сонда? Менде қазір есімде жоқ. Егер сол кездегі алтын құрамда жүргенде айына мысалы қанша алатын едің? 5000 долларға дейін баратын кездер болды. Мен студент, мен үшін ол өте үлкен ақша болды. Бір кездер бір жылдай мүлдем ән айтқым келмеді. Анамнан айырылғаннан кейін мүлдем ән айтпаймын. Не үшін керек деген сияқты сұрақтар болды. Өкінесің бе мысал қазір әнші болғаныңа? Жоқ. Керісінше, иә? Енді жарыңның өте бір мінезін кейде мен көз алдыма елестеткенде былай елестетем. Кішкене өмірде өзінің орны бар, сөзі бар, мінезі бар. Мен үнемі сенен сұрайтын, шашың өзің кім, шашың өзің кім, есіңде ме? Қанша рет көрейін сені, үнемі айтам, Айдана, сенің шашың өзің кім, сол кезде сенің бір айтқан әңгімің есіңе түсіп отыр. Бірінші рет мені көргенде де шашың өзің кім деп сұраған еді. Бұл енді профессионалдық ретінен қараған шығар, өйткені ол продюсер. Оның да продюсерлік орталығында неше түрлі қыздар тобы болды. Ол ондай жақтардың бәрін біледі. Кірпік деген, шаш деген, тіс, тырнақ бәрін, сондай қазіргі навороттар бар ғой, соның барлығын біледі. Маған қарағанда әрине көбісі айтып жатады, енді мен шашымды бір қыстырып алған шығарсың. Иә. Ол да сол сондай оймен ғана сұрады. Шын ба, сенің шашың ба деп сұрады. И былай проверять етіп қарады. Барлық тонкостарды біледі. Қиын болған жоқ па? Жоқ, қиын болған жоқ. Жас алшақтығы қандай орталарында? 8 жас. 8 жас. Шыны керек, Айдана, мен Әлішердің бірінші отбасы болғанын білмедім. Мен танысқанда ол 3 жыл бұрын өз бірінші әйелімен ажырасыпты. 2 баласы бар, 2 ұл. Аттары Нұрали, Амирали. Бәрі өте жақсы. Білмеймін неге, осы әңгімеден де неше түрлі бұрмалап неше түрлі айтады. Әлішермен танысқанда ол ажырасулы болды. Мен тіпті білген жоқ оның бірінші әйелі болғанын. Потом айтты ғой бәрін. 2 балам бар деп айтты. Бірінші кезде былай танысқанда да сразу айтты. Мен кішкене қорқақтадым әрине. Бірақ өзінің әңгімесінен мен оның өте қамқор әке екенін түсіндім. Сол әңгімеден мен тіпті ғашық болдым деп айтуға болады. Қалай түсіндің?
Өйткені өз балалар туралы сондай жылы айтады. Әр жұма сайын көріп тұрам деп айтты. Фотолардың да көрем, бұлай жай әңгіме деп айта алмайсың. Қазір де өзім көзім жетті. Біз мені де соған әкелді. Біз бәріміз кездесіп тұрамыз. Білмеймін енді қазір бір сайтпен соттасып жатырмыз. Оның шешімін әлі айта алмаймын. Жуырда болады шешімі. Олар айтқаны бойынша бір құрбысы келіп солай айтты дейді. Бірақ біздің енді өзіміздің доказательствамыз бар, даталары бар, бәрі біздің жақта. Сондықтан енді сондай жайдан жай былай ала салып жазатындарды кішкене. Енді Айдана, сенің қазіргі жасап жүрген жұмыстарыңа келетін болсақ, шығармашылықтан бөлек сенің өзіңнің салоның бар, жекеменшік әйтеуір кішігірім болса да жұмыстарың бар, істерің бар, бизнес деп айтуға болады. Қаншалықты бизнестен орын таба алады екенсің, жасай алады екенсің? Енді әр адам өзі бір талпынысы болса, сондай бір бизнеске икемі болса, кішкентай кезінен сондай бір шустры болса, менше бәрін қолынан келеді. Тек желание болса болды. Кейде енді мамам қатты ұрсады, мен 10 жаста мынандай тырнақ өзіме жасап алатын. Жабыстырып? Иә, жабыстырып. Мынандай каблук киіп алатын жүретін. Ұрсып бәрі ұрсатын әйтеуір. Айдана, сен немене тәте сияқты киініп алдың деп. Сұлулыққа құмар болдым деп айтуға болады. Мен сондай кішкене былай выделяться еткім келді, ерекшеленіп, білмеймін, сол жерге сай сондай бір тенденцияларды мен жанынан өтпесін деп, кішкентай болсам да наращивание жасап, енді осы жақта мода болды. Мындай рисунктар жасап, солай. Мен сенің бір сахналық образдарыңның біреуінде көрген емеспін, батты сырып бір боянып алғаныңды. Сен өзің сондай минимализм жақсы көресің ба? Қазір минимализм жақсы көремін. Бірақ 1-2 жыл бұрын мен білмегендіктен бе, енді жаңа-жаңа келгеннен кейін 5 тонна жаққанда кездер болды. Сондықтан да қазір көбісі сен қиыңды жасатып алдың деген неше түрлі маған сөздер кетеді Инстаграмда. Ол мен сол кезде қатты боянатынмын. Одан әрине бәрі кішкентай сияқты көрінеді телевизиядан. Сондықтан қазір мен ондай секретиктерін бәрін біліп алдым. Көп боянбаңыздар. Бала тәрбиесіне келейікші. Қаншалықты балалармен жиі сөйлесесің, сырласасың? Мен енді әрине тырысам. Бір жерде көп жұмысқа көп бөліп кеттім деген сезім болып қалады ғой. Мұны кінәлайтын өзімді кейде. Болады, ол әр анада болатын шығар. Әсіресе сол жұмыста да, анда да үлгерем дейтін қыздарда болады ол. Бір кішкене ауырып қалса, мен кінәлімін деген сияқты сын. Менде енді жұмыс былай сырттан көп сияқты көрінетін шығар. Мүмкін мен Инстаграмда сондай көп суреттер әдемі, мұнда көп сурет салатын шығармын. Бірақ ол енді менің... Олай емес өмірің, иә? Иә, менің өмірім емес. Тек сол мен шығармашылық жағынан ғана көрсетем. Мен енді үйде тамақ жасап жатқан заттарды көрсеткім келмейді. Көңілдері қалып қалады дейсің бе адамдардың? Жоқ, көңілдері қалып қалмайды. Әлде ол жеке? Керісінше, мені мүмкін көбісі мақтап, солай жазады шығар, мен ол айтқым, көрсеттім келмейді. Ашын мәнде өзің тамақ істеп, үйде күнделікті, әлде көмекші? Көмекшім де бар. Өз үйім, ол менің үйім, ешкімге көрсеттім келмейді ондай заттарды. Қай жерде тұратынымды көрсеттім келмейді. Мен оқып жүргенде қай жерде оқып жүргенімді көрсеттім келмейді. Өйткені неше түрлі адамдар болады. Неден қорқасын? Неше түрлі жағдайлар болды. Тіпті бір клипімде көрсеттім ондай жағдайды. Фанат деп айтады ғой. Фанат деген адамдар өте көп болды. Ол қыз кезінде шығар мүмкін? Жоқ, қазіргі таңда да бар сондай жігіттер. Алишерге келіп... Айдананың екі баласы күйеуі бар, қалай ол? Алишерге келіп те, біздің салонымыздың адресін бәрі біледі.
сондықтан салонның ар жағын, бер жағын айналып жүретін кісілер бар. Кейде маньяктар ма? Иә, мен білмеймін. Әлішерді продюсер ретінде білеміз, бірақ та Әлішердің топтарына сен бір өзгерсең кізгінге, немесе өзің кеңесіңді айтасың ба? Кейде мен ашық шаш қыздарды көргенде, алла, деп өзің таңдап қалам. Ол енді әр топтың өзінің бағыты бар ғой. Өзінің аудиториясы бар, араласамыз, иә. Айтасың ба, Әлішерді бағыттайсың ба? Әрине, ол маған кеңес береді, мен оған кеңес беремін. Мен өз жағымнан, музыкалық жағынан көмектесуге дайым всегда. Кейде көбісі кейбір әндерде менің почергімді да танып қояды. Барлығымыз жақсы қарым қатынастамыз. Менен бір көмек керек болса, мен дайымым всегда. Қыздармен де жақсы араласамыз. Біз үнемі мен сұхбат алғанда қандай да бір рейтинг жасаған жақсы көреміз өзіміз. Сен тыңдайтын үш әнші? 91. 91 тыңдайсың тағы? Мен тұсқандарымды тыңдаймын көбінесе. Тұсқандарым бәрі әлде десе. Тұсқандарым әлші бәрі. Оларға... Жоқ, шетелдік. Шетелдік. Қазір айтам, Дуа Липа. Қазір өте модный ғой. Және Брайан Макнайттың әндерін әр кезде тыңдай аламын. 10 жылдан кейін біз Айдана Меденованы қалай елестете аламыз көз алдымызға? Әдемі, сымбатты келіншек. Үйде отырған ба? Жоқ, үйде отырмаған. Барлық жерде үлгеретін өте бақытты ана. Қанша баланың мамасы? Көп балалы болғым келеді, конечно. Бірақ енді өте ауыр ол. Бәрін жеткізу қиындау дейсің. Жауапкершілік үлкен. Біздің 4 баламыз бар деп айтуға болады, сұмықтан. Тағы да бір баламыз болса, нормально болады жар. Барлығы үлкен болсын, үйіміз де үлкен болсын, көлігіміз де үлкен болсын, үлкен адам болайық. Сондай болам деп армандайым. Бұл сұрақты қойғым келмейді, өткен ол тікелей сен анаңмен байланысты екен. Жай ғана кадрда біреу жыласа, қосыла жылай салу деген сияқты нәрселер. Болады ма, өзің байқайсың ма сонда тұста? Жақсы кездерде де жылайсың, ондай бір қиыншылықтар болғанда да жылайсың. Әр кезде. Өткені анаңның сенің осындай сахнада айтып жатқан, мен неге көрмейді, неге көріп тұрған жоқ, мен жанымда неге болмайды деген сияқты. Енді көріп тұр ғой, көріп тұр деп жұбатады, бірақ ол енді ешкім түсіне алмайды оны. Осы былтыр біз анамыздың кеткеніне 10 жыл болды. Семейге барып, әделеп құдай тамақ жасадық. Барлық туысқандарымызды көрдік, мамамның құрбыларын көрдік. Сон мамамның құрбыларым менің анам сияқты қазір үлкен 55-тегі әйелдер. Өте әдемі құлпырып жүр. Мені көргенде өте мені мамама құсатады. Енді... Қызымыз деп қабылдайды ғой? Иә, қызымыз деп қабылдайды. Жақсы. Бәрі жақсы, иә. Енді өмір, иә. Ол көп адамның басында болмаса да, бірақ анасы ертерек кеткен кісілердің мұңы көп жағдайда бір-біріне ұқсап жатады. Анам болғанда, анам көргенде оның үстіне қыз баласы болғаннан кейін. Мен кешірім сұраймын, егер сенен қазір есіңе түсірген болсам, мен керісінше сенің мықтылығыңды бір жағынан көргім келген болады. Менің ойымша кішкентайларың бар,
Алишер бар, нағыз бір әдемі бақыты шағының бірі деп есептеймін қазір. Иә, құран бағыштағаныңнан басқа ештеңе керек емес енді шындады ол кісілерге. Ермекті көргенде мен оның жүзінен бір мұңды байқаймын. Біздің анамыздың ең сүйікті, ең жалғыз ұлы қатты еркеледі. Солай. Бізді енді бәрімізді еркеледі, мені де еркеледі. Бірақ ұл болғаннан кейін басқаша. Көп жауапкершілік. Ана көбінесе ұлға жақын болады ғой. Сондықтан оған ерекше қиын болған сияқты. Келді ма өзіне? Жеңді ма бәрін? Иә, бәрін, бәрі жақсы. Оралды ма сахнаға? Оралды. Бәрі жақсы қазір. Бейнебаяндарын түсіріп жатыр, әндерін шығарып жатыр. Не деген құдіреттен ана деген, анам деп тебіреніп жасам өлен, өмірде ең аяулы жан, кім десегер, ойлан бастан ана берем. Олардың басқа таңдауы болған жоқ. Олар маған жауапты болды. Yeah, yeah. Маған бір айтқан сөзі есімде Ермектің. Мен енді сұраймын ғой, енді маған кім мама болады деп. Ермек сонда, мен саған мама боламын, мен деп айтатын. Соны мен есімде. Сол кезде біз екеуміз жалғыз болып отырдық. Менің әпкем бір жылдай мені жанымда тұрды. Тек сол мен өз-өзіңе келгенше. Өз-өзіме келгенше, кішкентай деген сияқты әлі ештеңе білмейді. Сол үшін ғана күйеуіммен бірге, менің жездеммен бірге барлығы бәріміз бір үйде бір жылдай тұрдық. Тек бір-бірімізге қамқор болып, осы уақыттан өтейік. Біздің былай әр семьяның өзінің бір несі бар ғой, направление, бағыты, иә, жолы бар. Бәрі күшті болып келе жатады, содан кейін бір уақытта қиын болады. Бәрі шашырап кетеді бір уақытта. Сонда бір-бірімізге көмектесіп, әкемізді жанымызға алып, бәріміз бір үйде тұрдық. Сол кезде бір жылдан кейін барлығы өз үйлеріне қайтып, мен аяғымды нықтырып, өзім Алматыға оқуға түсіп, ары қарай өмірімізді жалғастырдық. Рахмет, Айдана, өте сондай жүрек жарды сұхбатыңа. Тек қана мен өмірде саған табыстар тілеймін. Көп баланың мамасы бола бер, саған жарасады менің ойымша.